Баршаңызға сәлем достар. Көпшіліктің сұрауы бойынша мен бүгін сіздермен мохито шырынының рецептісімен бөліспекшімін. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қарап, лайк басып, тіркелмеген болсаңыздар каналыма тіркеліп, өз пікірлеріңізбен бөлісе кетіңіздер. Міндетті түрде барлығын оқып, жауап беретін боламын. Жаз мезгілінде таптырмас шөлді қандыратын шырындардың бірі болып табылады. Жасап көріңіздер, өте қарапайым заттардан жасалады. Жұмысымызды бастамас бұрын ең алдымен жемістерімізді біз жуып тазалап аламыз. Бізге құлпынай, жалбыз, лимон және апельсин қажет болады, және де 2-3 литрлік бос чашка. Бос чашкамызға спрайтымызды құямыз. Мен спрайтымды алдын ала тоңазытқышқа салып мұздатып қойдым. Бөтелкемдегі мұзды арнайы пышақтың көмегімен кесіп, босатып алдым. Сіздер арнайы мұзды қолдансаңыздар болады. Лимоннан мен 4 тілім қостым. Ал турауына келетін болсақ, әркім өзінің фантазиясына байланысты тураған жөн. Бастысы жіңішке қылдырып тұраңыздар. Сол кезде өте әдемі көрінетін болады. Осындай қылдырып бөліктерге бөлсеңіздер болады, немесе бір шеңберді дәл ортасынан бөліп турасаңыздар болады. Әркім өзінің қалауынша, өзінің керегінше турауға болады. Ал енді жалбызымызға келетін болсақ, оның сабағынан жапырақшаларын босатып аламыз. Сабағын ұсақтап турап жібереміз. Ал жапырақшалары өте үлкен болатын болса, оны 2 немесе 4 бөлікке бөліп саламыз. Жалбыздың дәмі өте үлкен рөл ойнайтын болады біздің мохито шырынымызда. Ал енді құлпынайға келетін болса, құлпынайды осындай шаңышқының көмегімен өстіп езіп аламыз да, оны да жаңағы бос чашкамызға құямыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Мұзымыз өте үлкендерді ұсақ бөліктерге бөліп жібереміз. Сонымен біздің мохито шырынымыз дайын болды. 1 сағат немесе жарты сағатқа тоңазытқышқа қойып қоямыз. Содан кейін құйып ішеміз. Өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен болған Мадина.